50%-дан көбі мектептердегі телефонды тыю бойынша шешім қабылдапты. Сондықтан, мысалы, егер мектептердегі осы телефондарды тыю бойынша мәселе болатын болса, мен бұл мәселені өзім толығымен қолдаймын. Ол дұрыс деп санаймын. Ол шын мәнінде балаларға жақсы әсер етеді. Қазір Назарбаев зияткерлік мектептері осындай шешімді қабылдады. Менің өзім сонда оқитын азаматтар бар. Мен білемін, олар қазір мысалы үзіліс уақытында кәдімгідей серуендейді, бір-бірімен әңгімелеседі, сөйлеседі, ойнайды, жүгіреді деген сияқты ғой. Өйткені мектеп деген ол тек қана сабақ емес. Мектептегі білім беру деген ол бір-бірінен білім алу, бір-бірімен тәрбие алу, бір-бірімен сөйлесу. Бұл да білім беру деп саналады. Сондықтан бұл өте жақсы, оның қазір әсерін көріп жатырмыз. Білім инновация мектептерінде де осындай шешім қабылдады. Біздің алдыңғы қатарды мықты мектептерде мектептегі оқу уақытында смартфондарды тыю бойынша шешім қабылдады. Менің ойымша бұл дұрыс. Бірақ біз алдыңғы жылы қабылдаған шешім бойынша бұл құзыреттілік бүгін мектептің өзінде. Яғни мектептің басшылығы осындай шешім қабылдаса, онда бұл шешімді қабылдай алады. Ата-аналармен келісе отырып осындай шешімді қабылдайды.